Мұқағали Мақатаев. Бүгін менің туған күнім. Бүгін менің туған күнім, ойбайлай. Мына адамдар неге жатыр тойламай? Банкет жасап берер едім өзім-ақ. Тәңірдің бір жаратпай-ақ қойғаны-ай. Мына дүние неге жатыр үндемей? Алаулатып тойдың шоғын үрлемей. Құшақ-құшақ гүл шоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атың мін демей. Мына жұртқа жақпады ма әлде ме? Бекер өмір сүргенім бе әлде ме? Халқым, сенің қасиетіңді білем деп, босқа өмірім өтті менің әуремен. Қайтам деп қуанышым, мұңымды, басқа арнаға бұрдым ба әлде жырымды? Басқа арнаға бұрдым ба әлде жырымды? Мен бәрібір өзіңменен бір болам, өзегімнен тепсең дағы ұлыңды. Тойланбаса, тойланбасын. Нетейін, той көрмей-ақ, сый көрмей-ақ өтейін. Қаламыңды берші маған, бәйбіше, болашаққа арыз жазып кетейін.